Армыстар, эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Айбота Жұманбекова. Семей қаласының әкімі Бақытжан Баяхметов жылыту маусымына дайындық барысын кезекті рет тексерді. Тексеріс барысында қала басшысы жылу көздері мен қазандықтардың қыс мезгіліне қаншалықты дайын екендігін анықтап, ТЭЦ бірдегі жылу пункттерін бақылаудың бірыңғай орталығын көрді. Диспетчерлік орталық семейдің барлық 76 жылу көзінің температуралық және гидравликалық режимдерін қадағалауға мүмкіндік береді. Оның көмегімен орталық мамандары жылу шығыны мен жалпы тұтынуды анықтайтын температура картасын көрсете алады. Енді гидравликалық режим бойынша егер қандайда бір нысан жылуды толық ала алмаса, жылу көздерімен жұмыс істеуге болады. Қазір семей жылу пункттерінде жөнде жұмыстары белсенді жүргізілуде. Жылу беру маусымына қала дайын. Жылу коммунэнерго басшысы Азат Сарпековтың айтуынша, 20 қыркүйекке дейін семейліктер ыстық сумен қамтамасыз етіледі. Қазіргі таңда өздеріңіз көріп отырғандай, биылғы жылы осы 18 жылу шығаратын орын барлығында жұмыстар жүргізілді. Ремонттық жұмыстар жүргізілді, және жұмыстар. Сондықтан қазір осы жұмыстардың бәрін аяқтап, жаңа өздеріңіз естігендей, біздің сол жақ жағалауда қазір ыстық су қосылды. Оң жақ жағалауда 35-ші кварталда қазіргі таңда ыстық су жүйесі жұмыс істеп тұр. Енді 20-сына дейін біз мына Габасованы және де 35-ті сонымен қатар жаңағы осы 5-ші интернатты барлығын ыстық су беруге толығымен, оң жақ жағалауға толығымен ыстық суды береміз. Одан ары қарай енді қуанышпен айта аламыз, барлық жаңағы жылу жүйелері және де жылу шығаратын орындарының барлығы толығымен 20 секунд дайын болады, дайын тұр. Олар жаңағы минус 8 градустық 3 күн сақталу, осы температуралық режим бар, осы режиммен әрі қарай толық өз жұмысын жасауын тосатын болады. Енді онымен қатар тоқтамаймын, гидравлика деген, гидравликаның жайын өздеріңіз білесіздер. Былтыр орталықта үлкен бір сұрақтар болды, проблемалар болды, үйлер суық болды, соның бәрі гидравликаға байланысты. Сондықтан жаңа өздеріңіз ТЭЦ-тің орталық базасында көргендей, гидравликаның бәрін қазіргі жаңа технологиямен орталықтандырып, әр жерде бұрын мысал үшін авария болса, біз халықтан еститінбіз, енді авариялық жағдайлар болатын болса, жаңа диспетчерлік орталықта барлығы интернет желісімен көрініп тұратын болады. Сонымен қатар айта кететін мәселе, мынау айтады ғой енді, мекеме үлкен болғандықтан әртүрлі жағдайлар болып жатады. Мына халықтың ішінде дұрыс төлемей қалу, өзінің квадратурасын дұрыс көрсетпеу, немесе ұрланып қосылу мәселелерін жаңағы гидравлика жүйесінің осы жаңа технологиясы бойынша біз диспетчерлік орталықтан анықтай аламыз. Осы жұмыстарды қазіргі таңда енді жасап жатырмыз, әрі қарай жұмысымыз жалғаса береді. Осымен енді әрі қарай жұмысымыз жалғаймыз. 20 күнге жылу емес, барлық қаланың оң жақ және сол жақ жағалауында ыстық су мәселесі толығымен қосылады. Айта кетейік, қазіргі уақытта қалада көп пәтерлі тұрғын үйлерді орталық жылу жүйесіне қосу бойынша жұмыстар жүргізілуде. Динара Ерболқызы, Нұрлан Оразалин, Сұңқар Толымхан, ТВК арнасы. Облыстың екі ірі кәсіпорнына қатысты Шығыс Қазақстан бойынша бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің республикалық департаменті Қазақстан Республикасының бәсекелестікті қорғау саласындағы заңнамасын бұзу белгілерін анықтады. Толығырақ келесі бейнематериалда. Шығыс Қазақстан облысы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің ақпараты бойынша Бұқтырма цемент компаниясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі және Семей цемент зауыты өндірістік компаниясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 170-ші баптың 1-ші тармағының 1-ші тармақшасы мен Қазақстан Республикасының кәсіпкерлік құқық кодексін бұза отырып тауар бағасын көтерген. Бүгін біз Семей өңіріне іссапармен келіп отырмыз. Келген іссапар себебіміз бұл Семей қаласының цемент зауытында бәсекелестікті саласындағы кейбір бұзушылықтар орын алды. Бұл негізі
құрылыс материалдарының цемент материалына негізсіз бағаның өсуіне байланысты кәсіпкерлік кодексіне сәйкес біз цемент зауытына атына хабарлама жібердік. Осындай бұзушылықтар орын алынды деп, негізі бұл департамент өз тарапынан осы құрылыс материалдарының нарығында талдау өткізілді. Сол талдау қорытындысы бойынша кемшіліктер анықталды. Сол себептен семей зауытының басшылығы атынан біздің хабарламаға жауап берді. Бұл хабарлама орындалды. Жалпы енді бүгін біз осы хабарламаның орындалуына байланысты және де монополияға қарсы комплайнсқа қол қойдық. Бұл монополияға қарсы комплайнс деген негізі осы кәсіпкер адал бәсекелестікті өз кәсіпкерлік қызметін жасаймыз деп келісім берді. Сол себеппен біз бүгін осында жұмыс сапармен келіп отырмыз. Департаменттің хабарламасын орындау үшін Семей цемент зауыты өндірістік компаниясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Қазақстан Республикасының аумағында, оның ішінде Шығыс Қазақстан облысының аумағында цемент маркасына байланысты 1 тонна үшін 1000 теңгеден 5000 теңгеге дейінгі сатылатын әртүрлі маркалы өндірілетін цементтің бағасын төмендетті. Жалпы Қазақстан Республикасы бойынша төмендеу 5%-ға орын алды. Динара Ерболқызы, Сұңқар Толымхан, ТВК арнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Семей қаласының мемлекеттік кірістер басқармасында брифинг-презентация өтті. Онда мемлекеттік қызметшілердің жеке өсу қажеттілігі туралы айтылды. Толығырақ келесі сюжетте. Мемлекеттік қызметшілердің кәсіби тұлғалық құзыреттілігін дамыту тақырыбында Семей қаласының мемлекеттік кірістер басқармасында дөңгелек үстел өтті. Жиында жазушы Жан Ақжанов мекеме өкілдерімен кездесіп, мемлекеттік қызметшілердің әрбір адамға қажет жоғары адамгершілік қасиеттері туралы әңгімелесті. Ол сыбайлас жемқорлыққа қарсы тақырыпта елбасының рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласын жүзеге асыру аясында өңірге алғаш рет келіп отырған жоқ. Автордың пікірінше, қоғамдағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті өнер арқылы қалыптастыруға болады. Мероприятие у нас сегодня. Бүгінгі шара мемлекеттік қызметкерлердің моральдық және этикалық және де тұлғалық өсуіне бағытталған. Сондай-ақ біз сыбайлас жемқорлық мәселелеріне тоқталамыз. Бірінші кезекте қазір бізде жолдаудан мемлекеттік қызметшілерді трансформациялау және жаңғырту талабы бар. Бұл халық үніне құлақ асатын мемлекетті қалыптастыру үшін қажет. Біз бүгін мемлекеттік қызметшінің рөлі мен халықпен қарым-қатынасы туралы мәселелерді көтереміз. Өйткені мемлекеттік кірістер комитеті халықпен үнемі байланыста болады және бұл әрине әрқашан бақылауда болу керек. Бүгінгі кездесу менің ойымша өте маңызды. Президенттің жолдауын және бұған дейін болған барлық жолдауларды түсіндіру үшін. Важна встреча, я считаю, чтобы Сондай-ақ шара барысында жазушы Жан Ақжанов мемлекеттік қызметшілер туралы жазылған атап айтқанда олардың еңбек сүйгіштік, адалдық және әділдік сияқты Қазақстанның моральды құндылықтарын ілгерілетуге қосқан үлесі саналатын өзінің кітабын таныстырды. Бүгінгі күнде бұл кісі республика төңірегінде үлкен жұмыстар жүргізіп жатыр. Ол рухани жаңғыру бағдарламасы аясында мемлекеттік қызметшілер арасында өзінің бағдарламасын түсіндіруде. Бұл коррупция жөнінде, әдеп жөнінде және де мемлекеттік қызметшілер туралы. Күнделікті өмірде қолданылатын біздің өзі өмірлік мемлекеттік қызметшілер туралы. Дөңгелек үстелге қатысушылар атап өткенде кітаптың авторын тыңдау қызықты болды. Кездесуде Жан Ақжановтың шығармашылығы қоғамның сыбайлас жемқорлыққа қарсы заманауи мәдениетін қалыптастыруда үлкен рөл атқаратынын атап өтті. Динара Ерболқызы, Марат Сағымбаев, ТВК арнасы. Семейде жедел алдын алу іс-шарасының алғашқы күні 1 миллион 300 мың теңгеден астам қаражат өндірілді. Естеріңізге сала кетейік, жедел алдын алу іс-шарасының мақсаты төленбеген айыппұлдары бар жол қозғалысы ережелерін бұзушыларды анықтау болып табылады. Толығырақ келесі бейне материалда. Айыппұл салу туралы қаулыларды уақытылы орындау мақсатында қала аумағында 15 және 17 қыркүйек аралығында прокуратура өкілдерімен жеке сот орындаушыларымен бірлесе отырып, борышкер жедел алдын алу іс-шарасы өткізіліп жатыр. Іс-шараны өткізудің бірінші күні ғана мамандандырылған тұрақтарға 11 автокөлік орналастырылды.
На территории города Семей проводится... Әкімшілік айыппұл салу қаулысы шыққан күннен бастап, кемінде 30 күн ішінде айыппұл төленуі қажет. Сондай-ақ бұл қаулы ерікті түрде орындалмаған жағдайда Қазақстан Республикасының кодексін 894-ші бабына сәйкес оны орындаушыларға және де олардың жұмыс орнына жіберіледі. Семей қаласының тұрғындары мен қонақтарына айтарым, айыппұлдарды уақытылы төлеңіздер. Негізінен бізде 593-ші бап 2-ші бөлім бойынша әкімшілік бұзушылықтар орын алуда. Бұл қауіпсіздік белдігін тақпау, сондай-ақ Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 591-ші бабының ұялы телефонмен сөйлесу және де 600-ші бабы бойынша жаяу жүргіншілерді өткізбеуіне байланысты. Жол сақшыларының жедел алдын алу іс-шарасының ұйымдастырылудағы негізгі мақсаты ол жол қозғалысы ережелерін бұзбауға және айыппұл түріндегі әкімшілік жауапкершілікке жол бермеу болып табылады. Динара Ерболқызы, Сұңғар Толымхан, Марат Сағымбаев, ТВ Қалтарнаса. Бүгіндікке келіп жеткен ақпараттар легі осындай, амандықта жүздескенше.